Баршаңызға менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге қолдан жасалынатын катаифи тестасының рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыз. Ең алдымен онды електен өткізіп аламыз. Оның үстіне жүгері крахмалын салып, татымына қарай тұз салып және сұйық маймен суды қосып, жақсылап блендердің көмегімен езіп алатын боламыз. Жасалу жолы өте оңай. Үй жағдайында осылайынан жасап көрсеңіз болады. Алдын ала табамызды қыздырып қоямыз. Енді блендермен жақсылап біркелкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып болған соң ситодан кішкене бөлшектері қалуы мүмкін, блендерден кейін, сол үшін ситодан өткізіп аламыз. Одан кейін кондитерский қапшыққа құйып, қызып тұрған тапада пісіріп аламыз. Кондитерский қапшықтың аузын кішкентай ғана кесіп алып, жұқалап құямыз. Және де қатты қызартып пісірудің қажеті жоқ. Кішкене қатқаннан кейін осылайынан пісіріп ала береміз. Және де бұл катаифи тестасын тек қана дубайский шоколадқа ғана емес, басқа да тәттілерді жасауға болады. Келесі видеомда мен дубайский шоколадтың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Баршаңызға ас болсын.